Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы, студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыдағы демалыс саябақтары үрлемелі ойын алаңдарын қатаң бақылауға көшті. Қарағандыда жыл басынан бері 10 мыңнан астам адам еңбекке орналастырылған. Шахарымызда шағын футболдан Балапан Әбеновті еске алу турнирі өз жеңімпазын анықтады. Алматы облысында 4 жасар қыз батуттың тесігіне түсіп кеткеннен кейін Қарағандыдағы демалыс саябақтары жаппай үрлемелі ойын алаңдарын қатаң бақылауға көшті. Шағын кәсіпкерлер тіпті күніне бірнеше мәрте тексеріп, бала көп болса батуттың ішіне кіріп күзетеміз деп отыр. Ал резеңкеден жасалған батуттар неден жарылуы мүмкін? Келесі материалдан біле аласыздар. Тастай қараңғыда батуттан сырғанап, 4 жастағы қыздың ізім ғайып жоғалғанын видеоға түсіріп тұрған мына жақыны да байқамаған сыңайлы. Үйткені кенеттен тесікке түсіп кеткен бүлдіршінді құтқаруға тек 5 секундтан кейін ғана ұмтылған. Сәл кешіккенде ыстық ауаға толы тар жерде қаршадай қыз тұншығып қалар еді. Әбүйір болғанда бала ажалдан аман қалды. Дегенмен Жаркент қаласында болған жағдайды ешкім анықтамайды, себебі бүлдіршіннің аман қалғанына шүкіршілік еткен жақындары еш жерге арыз жазбапты. Есесіне бұл оқиға Қарағандыдағы демалыс орындарының қызметкерлеріне сабақ болыпты. Батуттарды күнде тексереміз деп ант су ішкен шағын кәсіпкерлер үрлемелі ойын алаңы тозығы жетіп немесе ересек адамның секіргенінен жыртылуы мүмкін деп болжайды. Износ қой, бал үлкен балалар кіргізе берген ғой, өзіне байланысты. Не мүмкін сөзді жұмыс істейтін адам өз кіріп секірген білмеймін. Ал резеңкеден жасалған батуттарды кәсіпкерлер күніне бірнеше рет тексеріп отыруы міндетті. Аптасына бір мәрте әкімдік өкілдері де бақылап тұруы керек. Үрлемелі ойын алаңына тек салмағы 50 келіден аспайтын 3-тен 10 жасқа дейінгі балаларға ғана кіруге рұқсат екен. Батуттың ішіндегі ауа секунд сайын беріледі, сондықтан бала тесікке түсіп кетсе ештеңе етпейді. Ал батуттар әртүрлі болады. 50 келіден асатын адамдарға шыдай алатындар бар, шыдамайтындары да көп. Ал дабылды ескертулерде батуттардың жұмысы тоқтатылуы керек. Әсіресе кәсіпкерлер дүлей дауылда батуттарды үрлемеуге кеңес береді. Мирамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың Федоровка бөлігіндегі жол айырығында жедел жәрдем көлігінің қатысуымен апат орын алды. Куәгерлердің сөзінше арнайы мақсаттағы көлікке Toyota Prado жол талғамайтын джип келіп соғылған. Салдарынан жедел жәрдем жанға құлаған. Жедел жәрдем жүргізушісіне оқиға орнында алғашқы көмек көрсетілді. Полиция аталмыш фактіге қатысты сотқа дейінгі тергеп тексеру басталғандығын мәлімдеді. Алдын ала болжам бойынша джип жолдың қарсы бетіне шығып, жол көлік оқиғасына себепші болған. Ал облыстық денсаулық сақтау басқармасы жедел жәрдемде дәрігерлермен науқас болмағанын айтады. Балалар клиникалық ауруханасының мамандары қан жеткізу үшін бара жатқан. Мектепке жол жалпы республикалық қайырымдылық акциясы жалғасын табуда. Бұл жолы Қарағанды қаласының Октябрь ауданына қарасты білім ордаларының 130-дан астам оқушысын жаңа оқу құралдарымен қамтамасыз етті. Биылғы акция тамыздың 1-нен қыркүйектің 10-30-ына дейін жалғасады. Жаңа оқу жылының алдында мектеп жасындағы балалар біраз мәре сәре болып қалды. Бұл жолы білім ошақтарының берген мәліметтері бойынша 130-дан астам оқушыға қажетті құрал жабдықтар таратылды. Білім алушының ең қажетті дүниесі сөмкеден бастап, қалам мен қанша тіпті мектеп формаларда берілді. Акциясында жеке кәсіпкерлер мен ұйымдар басшылары әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасылардың балаларына қамқорлық көрсетуге белсене қатысуда. Солардың бірі авиация және ғарыш музейінің төрайымы Мағрифа Аман Бек қызы, демеуші кадет сыныптарының 25 оқушысына форма тігіп берген. Әлеметті көмек көрсетуді енді дәстүрге айналдыруды көздеп отыр. Өз көмегімді 25 баланы
250 мың сомға киіндіріп тұрмын. Өйткені мен формаға насатып бір тұрғаны жоқпын. Жыл бойы олармен жұмыс істеймін. Мынандай кигіз үй жасап, техниканы көрсетіп отырған. Соларды апарып көрсеттім, сосын енді Астананың, Қазақстанның көркейіп жатқан жерлерін көрсеттім. Акцияның мақсаты оқу жабдықтарымен қамтылмаған балаларды анықтау, әлеуметтік осал және көп балалы отбасынан шыққан оқушыларға ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларға қолдау көрсету, сондай-ақ әлеуметтік себептер бойынша балалардың мектепке бармай қалуының алдын алу. Білім басқармасы мамандары еліміздің барлық азаматтарын, кәсіпкерлер мен меценаттарды акцияға атсалысып, қиын жағдайға тап болған балаларға, отбасыларға көмек көрсетуге шақырады. Мектеп жасындағы балаларды оқумен қамту және жағдайы төмен, әлеуметтік жағдайы төмен балаларға көмек көрсету. Барлық демеушілерді атсалысуға шақырамыз. Сенім телефондары 34-34-13, 34-36-40. Қайырымдылық шарасы аясында тұрмысы төмен отбасылармен бірге тәрбиесі қиын балаларға да көмек жасалуда. Демеушілердің арқасында қарағандылық оқушылар жаңа оқу жылында мектеп табалдырығын барлық қажетті құрал жабдықтармен бірге аттамақ. 10 жылдан бері ұйымдастырылып келе жатқан шара 30 қыркүйекке дейін жалғасатын болады. Ажырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда жыл басынан бері 10 мыңнан астам адам еңбекке орналастырылған. Жұмыспен қамту орталығында азаматтарға тиісті жағдайды жасау аясында халыққа мемлекеттік бағдарламалардың жүргізілуімен енгізілген өзгерістер жайында айтылды. Жұмыспен қамту орталығы бұған дейін ғимараттың 4-ші қабатында орналасқан болатын. Ол кезде жоғарыға мүгедектер көтеріле алмайтын. Енді мекеме мамандар сол ғимараттың 1-ші қабатына көшіп келді. Нәтижесінде қарағандылықтар бар жұмысын бір залдың ішінде бітіріп кететін болды. Бүгінде Қарағанды қалалық жұмыспен қамту орталығы халыққа қызмет көрсетуде жаңа технологияны қолдануда. Барлық үміткерлер тегін оқып шәкіртақы алады. Мамандардың пікірінше, жұмыспен қамту орталығына күніне 100-ге тарта адам келеді екен. На сегодняшний день, с начала года, у нас обратилось... Жыл басынан бүгінге дейін жұмыспен қамту орталығына 12837 адам келген. Оның 9905-мен тиісті шараларды атқарып жатырмыз. 8000 адамды тұрақты жұмысқа тұрғыздық. 432 адамға қоғамдық жұмыс тауып бердік. 155 адам әлеуметтік жұмыстарды атқаруда. Ал 837 адам қайта оқуға, 232 жас маман іс тәжірибеден өтуге жіберілді. Жұмыспен қамтушылар көбіне сарауыз балапандай жаңадан оқу бітіріп келген түлектерді емес, тәжірибелі мамандарды қалайды. Бұл мәселені шешу үшін жас мамандарға жастар іс тәжірибесі бағдарламасы енгізілген. Бағдарлама аясында жастар 6 ай мерзімде өз жұмыс істейтін жерде іс тәжірибеден өтеді. Оның тиімділігі жас маман кәсібилігін шыңдайды және өзіне лайықты жұмыс табады. Асхат Мұғиннің жасы 24-те, бұрын колледж бітіріп диірменде еңбек еткен. Бүгінде эксперименталды зауытта іс тәжірибеден өтуде. Енді болашақта да осы зауытта қалып еңбек етеді. Мен это тінті зәністі қалдым, сосын жұмыс сұладым, сосын заводқа жүйелді. Мені жақсы қайсалды, это жұмысым қиын емес. Жалақыңыз қандай? Жалақым 60 мың. Жыл сайын эксперименталды зауытқа жұмыспен қамту орталығы арқылы ондаған адам жұмысқа тұрады. Онда қызметін жаңадан бастаған мамандар мол тәжірибе жинақтап шығады. Есть люди, которые им очень довольны. Кейбіріне өте риза боламыз, ал кейбір ұзақ тұрақтап жұмыс істей алмайды, түрлі жағдай болады. Алайда мемлекеттік бағдарлама біздің кәсіпорын үшін пайдалы, себебі олардың айлығының бір бөлігін мемлекет төлейді. Біз оған ризамыз. Жұмыспен қамту орталығына жұмыс іздеп келетіндер жеткілікті және өздерінің мамандығына сай кәсіп тапқысы келеді. Әр қарайғы істі жұмыспен қамту орталығы мойнына алады. Онда жұмыс іздеушінің қабілетіне орай бос орындарды қарастырып, немесе қайта даярлау курстарын іздейді. Атап айтқанда электр жөндеуші, кондитер, аспаз, сылақшы сияқты курстардағы түрлі мамандықтар сарапқа салынады. Мамандар еңбек нарығындағы осы және басқа кәсіптерді ұсынады. Жұмыс іздеуші соның ішінен өздеріне қажетін таңдап алады. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы.
Ұлт денсаулығы табысты болашақтың негізі. Облысымызда салауатты өмір салтын қалыптастыру бойынша белсенді жұмыстар атқарылуда. Солардың бірі денсаулық мектебі жобасы. Ағымдағы жылдың өзінде нөмірі 4-ші емханада 7000-нан астам тұрғын денсаулық мектебінен өткен. Денсаулық мектебі аурудың туындау мен даму себептерін жоюға емделушілерге кешенді медициналық кеңес беру түрі. Бұл орталықтың негізгі міндеті жасөспірімдердің денсаулығын қорғап, олардың жалпы ортаға психологиялық және әлеуметтік бейімделуіне көмектесу. Осы тұрғыда денсаулық мемлекеттік бағдарламасының шараларын іске асыру мақсатында Қарағанды облысының қоғамдық денсаулық сақтау департаменті мен денсаулық сақтау басқармасы бірлесіп жұмыс жасауда. Қарағанды облысының аймақтарында емханаларында денсаулық мектептері жұмыс істеуде. Денсаулық мектебінің негізгі мақсаттары ол халыққа өмір салтын насихаттау, дағыларын үйрету болып келеді, және инфекциялық емес ауруларды тудыратын мінез-құлық факторларын алдын алу болып табылады. Бүгінде қалалық нөмір 4-ші емханасында 10 жылдан бері денсаулық мектебі өз жұмысын жасауда. Бұл орталық тұрғындарға 9 бағыт бойынша тегін қызмет көрсетеді. Мәселен, мұнда жасаналарға нәресте құрсаққа біткен сәттен бастап, қандай күтім жасау керектігін, сондай-ақ зейнеттік демалысқа шыққан қарттардың салауатты өмір салтын ұстанып, өз денсаулықтарын тұрақты қадағалап отыруына бар мүмкіндік жасалған. Осы бағыттарды жүзеге асыруға біздің емханада денсаулық мектептері жұмыс істейді. Белсенді ұзақ өмір сүру, сусамыр, демікпе, жүрек, болашақ аналар, дені сау баланың және тағы да басқа мектептер жұмыс істейді. Сондай-ақ денсаулық мектебінде сабақ өткізудің бағдарламасы бекітілген. Нөмір 4-ші емханада ағымдағы жылдың басынан бастап 7000-нан астам адам денсаулық мектебінен өткен. Бұл Қарағанды тұрғындарының өз денсаулығына немқұрайлы қарамайтын белгісі. Ажырқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бұхар Жырау Қалқаманұлы Абылай ханның кеңесшісі, кемеңгер ойшыл, көмекей әулие атанған қайраткер тұлға. Жыраудың 350 жылдығына арналған салтанатты мерейтойы тамыздың 17-сі мен 18-і күндері деп белгіленген. Мерекелік шара Қарағанды қаласынан 120 шақырым жерде Керней ауылдық округіне қарасты Әулие төбенің сол жағында өтеді. Мерейтойда ат жарысы, балуандар күресіп, республикалық деңгейде ауқымды түрде ұйымдастырылады. Бабамыздың мерекесін тойлау тамыздың 17-сі күні басталып, жалпы дайындық жұмыстар тексеріледі. Сағат 12-де спорттық ойындар салтанатты түрде ашылады. Түстен кейін аударыспақ пен көкпар өткізіледі. Келесі тамыздың 18-сі күнгі шара сағат 10-да Бұқар Жыраудың ескерткішіне гүл қоюдан басталады. Одан кейін көкпардың финалында көкпаршылар сайысады. Сондай-ақ театрландырылған қойылым сахналанады. Түске дейін Роза Арынбаева бастаған отандық және шетелдік әншілердің концерті болып, өңірдің шығармашылық ұжымдардың концерті кешке дейін жалғасады. Ал түстен кейін аударыспақтың финалы өткізіледі. Сағат 15-тен 19:30 аралығында Аламан бәйге, топ бәйге, қыз қуу, қазақ күресі сияқты ұлттық ойындарды жиналған жұрт тамашалайды. Кешке қарай спорттық ойындардың жеңімпаздары марапатталады. Онда жарыс жеңімпаздарына арнап, Астана қаласынан 12 миллиондық бір пәтер және Toyota маркалы автокөліктер, басқа да құнды жүлделер тігілген. Ал сағат 20-дан 22-ге дейін Ботақара кентіндегі мәдениет үйінде кешкі шоу бағдарлама мен отшашу ұйымдастырылмақ. Бұқар Жыраудың 150 жылдық мерейтойына орай жыл басынан бері түрлі шаралар ұйымдастырылуда. Әулие Жыраудың мерейтойы жыл соңына дейін жалғасады. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда шағын футболдан Балапан Әбеновті еске алу турнирі өз жеңімпазын анықтады. Жастар спорт кешенінде 4 күнге созылған жарыс мәреге жетті. Жабылу салтанатында жеңімпаздар мен жүлдегерлер кубок пен ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Жандос Әбішев болашақ футбол жұлдыздарын жеңістермен құттықтады. Турнир
турнир финалында Қарағанды және Саран командалары өзара бақ сынасты. Екі құрамада осал емес. Нәтижесінде қарағандылық команда 3-2 есебімен қарсыластарын женіп кетті. Жастар футбол мектебінің командасы кубок пен ақшалай сыйлыққа ие болды. Әр қатысушыға, сондай-ақ жаттықтырушыға 100 000 теңге табысталды. Құрама капитаны Эльмир Махмадов женіске жету оңайлықпен соқпағанын жасырмады. Қарсыластар мықты болғанымен қарағандылық спортшылар табандылық танытып, женіс тұғырынан көрінді. Болашақ футболшы алғашқы сыйақысын ата-анасына беретін айтады. Саран командасы жақсы ойын көрсетті. Шынымды айтсам, оларды мұндайды күтпеп едік. Бірақ бізде бар күш жігеріміз жинап, ақыры жеңіске жеттік. Бастысы жаттықтырушы қойған талаптарды орындап шықтық деген ойдамын. Және команданың қолдауы мен ұйымшылдығы да өз септігін тигізді. Алған жүлдемді әрине ата-анама беремін. Турнирдің марапаттау рәсіміне облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев қатысып, өз құттықтауын жеткізді. Ол осы 4 күн ішінде тамаша ойынның куәсі болғанын тілге тиек етті. Ал Саран командасы екінші орын мен 75 мың ақшалай сыйлыққа ие болды. Жезқазғанды құрама қола медалін қанжығаларына байлады. Сәйкесінше оларға да дипломдар мен 50 мың ақшалай сыйлық табысталды. Бұдан бөлек ойыншылар үздік қорғаушы, үздік шабуылшы және үздік қақпашы номинациялар бойынша да марапатталды. Естеріңізге сала кетсек, аталмыш турнир білікті заңгер Балапан Әбеновті еске алуға арналған болатын. Спорт додасына аймағымыздың қала мен аудандарынан келген 17 команда қатысты. Олардың ішінде Маңғыстау облысының құрамасы да бар. Ажырқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.